Сәлем баршаңызға. Бүгін начинкасына творог қосылған, бетіне үлпілдеген белогы бар слезы ангела пирогын дайындаймыз. Слезы ангела пирогын дайындау үшін алдымен тестісін дайындайық. Тестісіне бөлме температурасында ерітілген 100 грамм сары май, 50 грамм қант және 1 жұмыртқаны әдемілеп араластырып аламыз. Енді 200 грамм жоғары сұрыптанымызға 1 шай қасық разрыхителді қосып, араластырып, осы ұнды електен өткізіп қосамыз. Електен өткізіп болғасын қасықтың көмегімен араластырып, одан кейін қолмен әдемілеп елеп, жұмсақ тесті шығарамыз. Тестіміз дайын болды. Формамызға салып, қолдың көмегімен жаямыз. Ал егер сіздер заказға дайындайтын болсаңыздар, онда пергамент қағазына төсеп, оқтаумен жайып барып саласыздар. Мен үйге дайындағандықтан қолмен жайып жасадым. Формамның диаметрі 26 сантиметр. Ал енді салмасына кірсек, 200 грамм творогқа 20% 200 грамм сметана, 130 грамм қант және 2 жұмыртқа, 1 ас қасық кукурузный крахмал қосамыз. Барлығын әдемілеп араластырамыз. Ешқандай комочек қалдырмай әдемілеп араластырып аламыз. Салмамыз дайын, оны тестіміздің үстіне құйып, 180 градуста 35-40 минут пісіріп аламыз. Пирог пісуіне 15 минут қалғанда белогымыз дайындаймыз. 3 белокқа тұз қосып, әдемілеп миксердің көмегімен араластырып, қантты біртіндеп қосамыз. 2 қасық қантты салып миксерлейміз. Сәлден кейін тағы да 2 қасық қантты салып миксерлейміз. Міне үсіп, қантты біртіндеп қосамыз. Яғни біздің белогымыз үлкен болып көтерілгенше, яғни ыдысты төңкергенде біздің белогымыз төгілмеуі керек. Міне біздің белогымыз дайын. Енді піскен пирогымыздың бетіне белогымызды әдемілеп салып аламыз. Және духовкада 5 минут ұстаймыз. Енді әркімнің духовкасы әртүрлі болғандықтан, яғни беті қызаруы керек. Міне белогымыз осылай қызаруы керек. Туылғаннан кейін бетіне капелькалар пайда болады. Сол себепті слезы ангела пирогы деп аталады.